Қаламыздағы кеңес беру алаңдары жұмыстарын жалғастыруда. Бұл жолы қабылдау 44-ші мектепте өтті. Көптеген тұрғындар баспана алудың тәртібі мен әлеуметтік төлемдерді рәсімдеу және оған қажетті құжаттар туралы нақты ақпарат алу мақсатында мамандардың кеңесіне жүгінуде. Бобровка кентінде орналасқан 44-ші мектептегі кеңес беру алаңында 40-қа жуық адам болды. Тұрғындардың басым көпшілігін баспана кезегіне тұру, әлеуметтік төлемдерді рәсімдеумен оған қажетті құжаттар және көпбалалы аналарға көрсетілетін көмек түрлері толғандырады. Жалпы саны 100-ге жуық сұрақ түсті. Стараемся ответить на все вопросы. Барлық сұрақтарға жауап беруге тырысамыз, құжаттардың тізімін береміз. Егер сауалдар ауқымды немесе оны шешуге қиын болған жағдайда, әрі қарай жұмыс жүргізу үшін бөлімге жібереміз. Келген адамның мәселесін жазып алып, сұрақтарына бірден жауап беруге тырысамыз. Гауһар Талғатбекова үш баланың анасы. Қазірде оқып жүргендіктен еш жерде жұмыс істемейді. Жас ананың айтуынша, мамандар оқу орнын бітірген соң қатысуға болатын жұмыспен қамту туралы, мемлекеттік бағдарламалар туралы айтып қана қоймай, әлеуметтік төлемдер жайында толық ақпарат берген. Менде үш баламен сол многодетный мамама пособие, қандай да бір көмек, соған келіп тұрмын. Сол совезге жіберді, мынандай справка документтеріңізді жинайсыздар, соны өткізесіздер деп. Сонарға өзер шешетті. Сондай ақ кеңес сұрап келгендердің бірі көп балалы ана Балнұр Балажанова. Ол баспана кезегіне тұруға болады дегенді естігенмен қайда бару керектігін білмеген. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары аталмыш мәселеге байланысты қазіргі мүмкіндіктер туралы айтып, қажетті құжаттардың тізімін берді. Сұрақтарым көбісіне жауабын алдым. Үй мәселесінде де тіркеуде болмаған едім. Бүгін тіркелуге құжаттарын өткізіңіз деп айтты. Солардың бәрін жинап, бәрін енді бүгін өткізуге барам. Көптеген нелеріме сұрақтарыма не жауаптарын алдым. Рахмет. Кент тұрғындары білім бөлімінің мамандарының да кеңесіне жүгінді. Сауалдар көп балалы отбасылардың балаларын бірінші сыныпқа қабылдау, балабақшада тегін тамақтандыру мен мектеп формасын сатып алуға қатысты болды. Сондай-ақ мамандар балабақшаға кезекке тұруға келгендердің өтініштерін қанағаттандырды. Білім саласы бойынша 25 ата-ана келді. Ол кісілердің көбі осы балабақшада тегін тамақтану бойынша болды. 4 ата-ананың өтінішін қанағаттандырдық. Оның кейін мына кезекке қою балаларды қазір өздеріңіз білесіздер, бәрі электрондық түрде, бірақ көп ата-ана соны қолдана алмайды. Үйлерінде интернет жоқ. Соған орай бізде барлық білім саласы мекемелерінде өзі қызмет көрсету бұрышы ашылған. Сон бүгін біз сол 4 ата-ананың да баласын өзі қызмет көрсету бұрышы арқылы балаларын кезекке қойды. Сонымен қатар Бобровка кентінің тұрғындары жаяу жүргіншілер жолын жасап, қаңғыбас иттерді аулауға қатысты мәселелерді шешуді сұрады. Естеріңізге сала кетейік, кеңес беру алаңдары қаламыздағы 18, 21, 27, 49, 38, 15-ші мектептерде таңертеңгі 9-дан кешкі 5-ке дейін жұмыс жасайды. Тұрғындар сауалдарына әкімшілік бөлімдердің жетекшілері мен мамандары жауап береді. Ал ақпанның 28-і күні қалалық әкімшілік ғимаратының сол жақ қанатында жалпы қабылдау жүргізіледі. Эльмира Жүсінбекқызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.